Ал Павлодардың ауыл шаруашылығы саласы жылыжай кешендерін көбейтіп, суармалы егіс алқаптарының көлемін артыруды көздеп отыр. Мақсат жыл 12 ай халықты сапалы өніммен қамту. Қазір модуль ПВ жылыжай кешенінде қияр жинау науқаны жүріп жатыр. Өнімнің алғашқы легі нарыққа алдағы мереке қарсаңында шығарылады. Павлодар өңіріндегі көкөніс өсірушілердің биылғы жылға жоспарлары қандай? Толығырақ бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған тілшіміз Қарлығаш Қасиетова айтып береді. Рахмет, Жамбыл, қайырлы күн. Біз тұрған жылжайда ақпан айында отырғызылған қиярлар пісіп жетілген. Қазір мұнда тәулігіне 500 келіден өнім жиналып жатыр. Наурыз мерекесі қарсаңында дүкен сөрелеріне көптеп түсетін болады. Жалпы жергілікті өнімге сұраныс қашанда жоғары. Осы біз тұрған модуль ПВ серіктестігінде көкөністі жабық жайда өсіру технологиясы бөлек. Мұнда қатты отынды қалдықсыз жағу технологиясы қолданылады. Осының арқасында қуат көздері қыс мезгілінде айтарлықтай өнімделеді. Жалпы облыс бойынша қияр мен қызанақ өсіретін 9 жылыжай бар екен. Олардың бәрі мемлекеттік қолдауға ие. Бұдан бөлек қаланың іргесінде құны 1,5 миллиард теңге болатын жаңа жылыжайдың құрылысы басталған. Бірегей кешеннің қуаттылығы жылына қызанақтың 1900 тоннасын өсіруге мүмкіндік береді. Біз бұл жайында қалалық ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бөлімі бастығының орынбасары Ермек Серікбаевтан білуді жөн санадық. Ермек Айтымұлы, саламатсыз ба? Жалпы біздің облыста орналасқан жылыжайлардың ахуалына тоқталсаңыз. Жалпы одар осы биыл жазда осы тепличный комбинатты жұмысқа жіберейін деп отыр. Енді құдайға шүкір одар 60 орын жұмыскер жасап отыр. Сосын ол павлодарға өте жақсы болады. Осы құнысты таматы біз полностью закрывать етеміз. Одар 3,5 гектарда осы таматы өсіреді. Производитель одарда 2000 тонна. Сосын қалай болса да осы павлодарский тепличный комбинат үкіметке көп рахмет айтып жатыр. Үкімет қазір көңіл болып жатыр. Субсидия 1,5 миллион теңге 1 гектарға беріп отыр. Осы құрылысқа одардың заттары шығып жатқан 1,5 миллиард. Осы 1,5 миллиардтан 300 миллион ақша өздердікі, 1 миллиард 200 мың оны үкімет беріп жатыр. Енді бізге павлодарға қалай болса да қуанышты да осы зат, осы таматты уже біз шықайдан әкелмей өзіміз кісідерге реализация істеп өткіземіз. Демек Павлодар облысының сұранысын толық жабады деуге болады ғой? Болады, дәл қазір біздің Павлодар облысына осы қияр қызанақтар қыс мезгілінде қай өңірден жеткізіледі? Осы заман, осы қазір уақытта осы қызанақ пен қияр осы Қарағанда, Чимкент, Алматы жақтан осы оңтүстіктен әкеліп отыр. Рахмет әңгімеңізге. Бірегей кешен осы жаз мезгілінде іске қосылатына біз сенімдіміз. Ал жалпы Павлодар облысында ауыл шаруашылығын, оның ішінде көкөніс өсіруді мықтап қолға алған шаруашылықтар бар. Аймақты толық картоп, қырыққабат, қызылша, сәбізбен қамтып отырған шаруашылықтар үшін былтырғы жыл жемісті болды. 500 мың тонна өнім алынды. Және де Қазақстаннан бөлек артылғаны Ресейдің бірқатар облыстарына сатылды. Және де атап өтерлігі, биылғы жылы суармалы егіс алқаптарын 5 мың гектарға ұлғайту көзделіп отыр. Оған бөлінетін мемлекеттен субсидия көлемі де 2 есеге артады екен. Жалпы Павлодардағы жылыжай кешендерінің ахуалы жайындағы ақпарат мендегі осы. Жамбыл.